Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы Голжи аппаратының құрылысы мен қызметі және лизосомалардың құрылысы мен қызметі және лизосомалардың түрлері. Негізгі мақсатымыз Голжи аппаратының құрылысы мен танысу және оның қызметі туралы түсінік беру. Голжи аппараты барлық эукариотты организмдердің клеткасында тұрақты түрде болатын бір мембраналы органоид. Жалпы осы Голжи аппаратына байланысты 5000-ға жуық зерттеулер, 20-дан астам шолулар жасалған екен. Осы зерттеулер, шолулардың нәтижесінде көптеген Голжи аппараты туралы пікірталастар туындаған екен. Жалпы осы көп жылға созылған пікірталастар бұл органоидтың жүздеген астам атаумен аталған осы пікірталастардың нәтижесінде. Бірінші рет 1898 жылы Голжи аппаратын нерв клеткасынан тапқан Италия ғалымы Камилла Голжи болды. Пуркини болса клеткаларды ауыр металдардың тұздарымен импрегнациялау, яғни сіңіруін байқап, клетканың ішіндегі оны торлы аппарат деп атаған екен. Бірнеше жылдан кейін Рамони Кахалмен бірге ол Нобель сыйлығымен марапатталған екен. Голжи аппараты немесе ол торлы аппарат деп аталады. Барлық өсімдіктер мен жануарлар клеткасында кездеседі. Электронды микроскоптың көмегімен қазіргі уақытта Голжи аппаратының құрылысы жақсы анықталған екен. Голжи аппараты мембрана, гранулалар және вакуольдерден тұратын күрделі құрылым. Негізгі ол Голжи аппаратының мембранасы 3 қабаттан тұрады. Жалпы электронды микроскоппен жарық микроскопымен зерттеген кезде Голжи аппаратының 2 түрі ажыратылған. Бірінші түрі тор тәрізді, екіншісі дектиосомалық. Дектиосома дегенді жалпы торлы дене деп аударылған менде, бұл оның торға еш ұқсастығы жоқ екен. Жалпы дектиосомалар тордың жеке үзінділері болып саналады. Дектиосомалық өсімдіктер мен омыртқасыз жануарлардың клеткаларында, эмбрион ұлпаларының клеткаларында кездеседі. Тор тәрізді құрылымдар бұл омыртқалыларға тән болып келеді екен. Яғни Голжи кешені осы түрлі клеткаларда, сонымен қатар бір клетканың тіршілік әрекетінің белсенділігіне қарай өзгерістерге ұшырап отырады екен. Электронды микроскопиялық зерттеулер Голжи кешенінің жаңағы тегіс мембраналармен шектелген жалпақ сестерналардың жүйесінен тұратындығы, одан кейін қысылыңқы сестерналардың ұштарында орналасқан ұсақ тығыз көпіршіктерден тұратындығы және вакуольдерден тұратындығын анықталған. Вакуольдердің үлкендігі 0,12-0,13 микрометр болып келеді. Жалпы Голжи аппаратының компоненттері бір-біріне айнала алады. Мысалы, бүйрек клеткаларында, нейрондарда, бауыр клеткаларында мембраналық жүйе жақсы дамыған. Ал сүтқоректілердің сперматоциттерінде, сосын сперматоциттер мен абагонерлердің сестерналар жүйесі нашар жетілген екен. Голжи кешенінің ішінде өнімдердің тасымалдануына қатысатын, оның қозғалысын реттейтін микро түтікшелер жүйесінің болатындығы байқалған. Голжи химиялық талдау кезінде жаңағы Голжи кешеніндегі текшенің дөңес бетінің сестерналарының мембраналары эндоплазмалық тор мембранасына ұқсас болып келетіндігі байқалған. Мысалы, Голжи кешені онтогенез процесі кезінде де өзгереді екен. Мысалы, егеу құйрық эмбриондарының ұйқы безінің асценустары клеткаларында Голжи аппараты нашар жетілген сестерналардан тұрады екен. Жалпы электрондық микроскоппен зерттеулер Голжи кешенінің секрет гранулаларының қалыптасуымен байланысты екендігін көрсеткен. Секрет, яғни түзінді, алдымен сестерналар мен микрокөпіршіктерде жиналады, бірте-бірте ол жаңағы пісіп жетіліп, ірі вакуольдерге айналады екен.
Голджидің вакуольдері клетканың бетіне келіп, мембранасы, жаңағы клетка қабықшасымен қосылып кетеді екен. Сөйтіп осы секретті сыртқа шығарады екен. Клетканың секрет бөлу процесі кезінде Голджи кешенінің құрылысындағы өзгерістер байқалады. Жалпы Голджи аппараты туралы қорытындылай болсақ, Голджи аппараты барлық эукариотты организмдердің клеткаларында тұрақты түрде болатын бір мембраналы органоид, және клеткада негізгі құрылысы көпіршіктер, цистерналар, вакуольдердің жиынтығы болып келеді. Клеткадағы заттарды клеткаға қажетті және қажетсіз деп сараптап, жаңағы керектісін пайдаланады, керексізін сыртқа шығарады екен. Жалпы Голджи аппараты эндоплазмалық тордың мембранасымен тығыз байланысты болып келеді. Лизосомаға келетін болсақ, келесі лизосоманың құрылысы, қызметі және түрлеріне. Жалпы лизосома лизео еріту деген мағынаны білдіреді. Барлық жануарлар мен өсімдіктер клеткасында жаңағы белок, нуклеин қышқылдары, полисахаридтер мен липидтерді ыдырататын ферменттері бар органоидтар болып саналады. Бірінші рет 1955 жылы дедюб тышқан бауырының клеткасынан тапқан шағын келген дөңгелек денешік диаметрі 0,12-0,5 микрометр шамасындай болады екен. Жалпы ғалымдардың зерттеулерінен, олардың тұжырымдарынан лизосомалар эндоплазмалық тор мен Голджи аппаратынан жасалған деп осылай тұжырымдар жасалған. Негізінен олар клеткада ас қорыту, клетканы қорғау, клетканы бактериядан, иммунологиялық, реакциялық некроз процесінен зәр шығару осы тағы да басқа процестерге қатысады. Лизосомалардың ферменттері, яғни оның жаңағы ферменттері бар. Жалпы зерттеулерде 60-тан астам гидролаза ферменттері бар деп жаңағы зерттеулердің нәтижесінен алынған. Бұл жасуша үшін өзінің маңызын жойған заттарды бұзып ыдыратады екен. Бір мембраналы шар тәрізді құрылымдар. Әсіресе жаңағы фагоцитозға қатысатын жасушаларда лизосомалар көп болады екен. Лизосомалар жалпы лизосомалардың түрлеріне келетін болсақ, лизосомалар құрылысына қарай лизосоманың бірінші түрі, лизосоманың екінші түрі, аутофагосомалар және қалдықты денешіктер деп төрт түрге бөлінеді. Жалпы қызметін айта кететін болсақ, лизосоманың бірінші түрі Голджи аппаратының көпіршіктерінен бөлініп шығады. Бұл мембраналы көпіршіктердің көлемі 100 нанометр шамасындай болғандықтан, олар құрылымсыз заттармен толып, оның құрамында жаңағы көп мөлшерде қышқылды фосфатаза кездеседі екен. Біріншілік лизосома жаңағы Голджи аппаратынан бөлініп шығады. Бұл жаңағы бірінші лизосома түйіршікті эндоплазмалық торда синтезделіп, Голджи аппаратының түтікшелеріне келіп түседі екен. Одан кейін кішірек вакуольдер түрінде бөлініп шығады. Біріншілік лизосомалар жаңағы жасушаға сырттан келіп түскен түйіршіктермен немесе сұйық заттармен қосылып, лизосоманың екінші түрін түзеді. Клеткаға сырттан келген түйіршікті заттарды фагоцитоз, ал сұйық заттарды пиноцитоз деп айтамыз негізі. Осы ыдырауда лизосоманың екінші түрінің, осы заттарды ыдыратуда лизосоманың екінші түрінің рөлі өте күшті болып келеді екен. Осы сырттан лизосоманың бірінші түрі сырттан енген қатты заттарды немесе сұйық заттарды қоршап алады да лизосоманың екінші түріне айналады екен. Осы лизосоманың екінші түрі өзінің құрамындағы гидролаза ферменттерінің көмегімен келген заттарды қоршап алып, оларды ыдыратады. Яғни полимерлерді мономерлерге дейін ыдыратады екен. Ыдыраған заттар гелоплазмаға келіп түседі де, әртүрлі заттасым алмасу процестеріне қатысады екен. Кей жағдайда екінші лизосомалар биогенді заттарды толық ыдырата алмайды, мұндай жағдайда құртылмай қалып қояды екен. Сондықтан екіншілік лизосомалар
телолизосомаға немесе қалдықты денеге ауысады. Сондықтан да осы қалдықты денешіктер немесе телолизосомалар деп айтылады. Лизосомалардың жалпы жасушадағы қызметі жоғары молекулалық қосылыстар мен бөлшектердің клетка ішілік лизисі, яғни қорытылуы болып саналады екен. Жалпы лизосома жаңағы клеткадағы бір мембраналы шағын келген денешік құрамындағы 60-тан асам гидролаза ферменттерінің көмегімен клетканың ішіне келіп, ішіне келіп түскен заттарды ыдырату болып саналады. Клеткадағы түрі жаңағы біріншілік лизосома, екіншілік лизосома, аутофагосомалар және қалдықты денешіктер болып осылай төрт түрге бөлінеді екен.